Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Алиясқызы. Бүгінгі бағдарламада көп жағдайда құқықтары тапталып жататын, құқықтары сақталмайтын тұтынушылардың мәселесін көтермекпіз. Біз бұған дейінде бұл тақырыпты қаузағанбыз және бір қатар шешілу жолдарында ұсынған едік. Олар назарға алынам алдағы уақытта бұл сұрақтардың жауабын студиямызға келген сала мамандарынан сұрап білеміз. Сондай-ақ тұтынушылардың құқығын қорғап жүрген маманымыз да бар. Ендеше таныс болыңыздар. Серік Құсайынов, Қазақстан Республикасы сауда интеграция министрлігі тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитеті төрағасының орынбасары. Қош келдіңіз. Тұрсын Жақпарова, әділет тұтынушылар құқығын қорғау қауымдастығының төраға орынбасары. Амансыз ба? Және Шыңғыс Сүйінбай, Нұрсұлтан қаласы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы. Қош келдіңіздер. Алдын ала уақыт тауып келгендеріңізге алғысымды білдіремін. Және ең басты проблема ол қазіргі кезде тұтынушылардың құқықтарын қорғау қаншалықты дұрыс деңгейде жүргізіліп жатыр деген сауалмен сізге сөз бергім келеді. Рахмет. Рахмет осындай өте бір маңызды, мағыналы мәселе көтеріп отырғаныңызға. Тұтынушы дегеніңіз ол кім? Ол әр азамат. Тұтынушы деген ол ауадан бастап киімге дейін, нанға дейін тұтынатын. Сондықтан бұл негізі стратегиялық саясат деп айтып отырамыз. Біз енді үкімет емес ұйымдар бізге енді 30 жыл болып қалды істеп келе жатқанымызға. Талайды көрдік. Күресіп келеміз. Сөздің төркіні сол, күресіп келеміз санасы кәсіпкермен. Енді бүгінгі күні елімізде тұтынушының мәселесі нақты қорғалып жатыр деп айтуға оны айтуға болмайды ауыз толтырып. Неге десеңіз, ол негізі саясат, ол бір кісінің құзырында бір министерство емес. Негізі еліміздің жоспары қандай болды? Кәсіпті дамыту. Ол негізі нақты кәсіпті қолдау 15 жыл басталды. НПП Атамекен пайда бола бастады. 15 жылға дейін агентство болды. Нақты агентство президентке бағынатын тұтынушылар құқығын қорғау агентство. 15 жылға дейін ғана болды. Өзі 2-3 жыл ғана болды. Сол агентство құрылған кезде ол негізі как ұйтқы ретінде болды. Бүкіл мемлекеттік органдардың басын құрастырып, негізі тұтынушының мәселесін шешетін сондай бір мемлекеттік орган болды. Өте жақсы болды. Арқамыз кеңіп, қанатымыз жайылып, расында үміттендік. Атамекен пайда болғаннан кейін ол мекемені қысқартып тастады. Одан кейін перетурбация, мынау мемлекеттік шахматтың доска сияқты министерствоны ашты, министерствоны жапты, қайрадан ашты. Бүгінгі күні министерство негізі Сұлтанов министрге, не болмаса мына тұрған мемлекеттік органдарға менің өз басым ешқандай претензиям жоқ. Бірақ та бүгінгі күні бұл министерство нақты тұтынушының құқығын қорғай алмай жүр. Бұлардың қолынан келмейді. Неге деп ойлайсыз? Келмейді. Неге десеңіз, заң бар. Жалпы мемлекеттің өмірі, әр адамның өмірі неменеге сүйенеді? Заңға сүйенеді. Солай емес па? Заңға бағынасың. Бұл мемлекеттік органдарды мынандай бір кішкентай рамканың ішіне кіргізді. Не былай, не былай, бұлар қозғала алмайды. Тексерістің өзін тек қана жай анау қолын шошайтып, олай істеуге болмайды деп қана сондай қылды заңда. Қазір солай? Серік Қуанышұлы, солай ма қазір? Тұрсын Баткенің айтып атқан ішінара мен келсемін. Себебі Тұрсын Баткенің дұрыс айтады. Мына агентство туралы қазір айтты. Агентство бір жыл емес 9 ай тек құрылғаннан кейін сосын ол таратылды. 9 айдан кейін. 13 жылы құрылып барлық тұтынушылар мемлекет органдарының құзыреттері бір мемлекет органға нетіп біріктіріп 9 айдан кейін ол таратылды. Мүмкін сол кездерде Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палата құрылған, соған байланысты болар. Мүмкін сол кездегі Атамекен ұлттық палата жөнінде заң қабылданға байланысты болар. Енді мына Тұрсын Баткен келісетін, бұла біздің мемлекет органымыз өте шағын. Бізде мына 20-шы жылы маусым айында тек мемлекеттік бақылау берілді. Бұрын мемлекеттік бақылау тұтынушылар қорғау құзыретті органында болған жоқ. Сол енді, бірақ та ол деген әлі де көлемі аз.
да, на адам тәжірибе, әкімшілік тәжірибе дейді ғой, әкімшілік істер қарау мүмкіндіктер бізде болған жоқ, да, сол тағы бір-екі бап қосты бізде, на екі жыл бұрын маусым айында, да, енді Тұрсын Баткен айтып отқаны дұрыс, қолдарымыз қысқа негізі, да, қолдарымыз қысқа, ол біріншіден штат саны аз, да, орталық аппаратта, мына аймақтық департаменттерде, сол деген кедері келтіреді, екінші деген мына заңның мүмкіндіктері. Себебі деген мына 15-ші жылы Тұрсын Баткен не дұрыс айтады, кәсіпкерлік кодекс қабылданды. Кәсіпкерлік кодекс қабылданған кейін көп мына біздің кәсіпкерлердің құқықтары, қорғау мәселелері анда бәрін жазылып, қамтамасыз етілді. Алайда айтады ғой, бір жерде көбейсе, екінші жерде азаяды. Солай болып шықты. Сол жай мына азаматтардың нелері, құқықтары кішкене көзсіз қалды. Сол мезгілі, да. Енді ешқандай мен дауға салғым келмейді, кәсіпкерлік кодексін қабылданғанға, да, оны сынаққа салғым келмейді. Бірақ, мысалы, біздің әріптестерде, мына Евразиялық экономикалық одақта, ондай кодекстер жоқ. Кодекстің бір несі бар, бір ерекшелігі, оның күші деген заңдардан үлкен, не, жоғарылау. Да, құқықтық, норматив құқықтық актердің нелері, өздерінің нелері бар, кестесі бар, өздерінің несі деңгейі бар, мәртебесі бар, сол кодекстің несі мәртебесі жоғары. Сондықтан біздер деген соған оның күші көбірек болғасын, мына біздің заңдарымыз көруде істемей қалады. Да, вот сондай, негізі сондай нелер бар. Бірақ енді қалай болғанда да жауапты орган ретінде тұтынушылардың, зардап шеккен тұтынушылар көбінесе сіздерге өтініш арыздармен келеді. Мысалы, өткен жылы қанша болды, және биылғы үш айда тұтынушылардан қанша арыз шағым түсті? Енді уәкілетті орган жүргізетін саясат өз-өзін реттеу институттарын, институтын күшейту және тұрғындардың құқықтарын қорғаудың қолданыстағы жүйесін жетілдіру сияқты негізгі мақсатын көздейді. Содан бастағым келеді. Біздер 2021 жылы қойылған басты міндеттерін орындады деп айтуға былай болады. Енді мысалы, ірі жұмыстардың ішінде шілде айында Қазақстан Республикасы үкіметі жанындағы тұтынушылар құқықтары қорғау бойынша бірінші ведомство аралық кеңес өткізілді. Сол кеңесте бірінші отырысы болды. Да, сол маусым айында 20 жыл құрылып еді сондай кеңес. Бұрын болмаған нәрсе. Сол да бір жақты ерекшелік үшін айтса. Сол кеңесте көп мәселелер талқыланды. Проблемалар жиналып қалған, да, соларды біздер талқыладық. Сосын сол отырыстың нәтижесі бойынша біздер қазан айында үлкен жинақталған баянат жібердік үкіметке. Біздің мемлекет орган. Сонда деген барлық мәселелерді көрсеттік. Ауруларды, жеткіліктерді, қандай біздің нелеріміз бар, бәрін көрсеттік. Сосын біздер мына үкіметтің тапсырмасы бойынша тұтынушылар құқықтарын қорғау жөнінде шараларды жүргізу бағытында заңнамалық актілерге түзетулердің екінші топтасына көштік. Да, соны деген былтыр консультативті құжатты дайындадық, концептін дайындадық, заңнамада үлкен өзгерістер нетіп жатыр. Енді Қуанышұлы, енді қараңыз, я, бұл біздің көрермендеріміз үшін айтарлықтай бір енді, я, жұмыс жасалып жатыр, істеліп жатыр, бірақ олар үшін нақты нәтиже керек. Шындығында. Сондықтан сіздерге нақты қанша адам аршағымен түсті, я, соны айтсаңыз. Нақты сұраққа жауап берейін, да. Енді былтыр 21 жылы біздің мемлекеттік орган 25223 арыз шағым қарады. 25000. Тұрсын Баткен қызы, сіздерге ше? Ауыз толтырып айтатын нақты тіркелген, әр қоңырау, әр арыз тіркелген 18000 біздің қоғамдыққа бір жылда ғана келді. Бір жылда ғана келді. Біздің бір қоғамдық біз. Иә, ресми мәлімет 25000. Иә, көрдіңіз бе? Мемлекет комитетке, үкімет емес ұйымға. Мен кейбір кезде айтам, бір сөзім айтып кеттім, өздеріңіз көрген шығарсыздар. Әр сөзіме мен жауап беретін адаммын, иә? Мен айттым, бүгінгі күні мынау министр Сұлтанов министр президентке негізі мынау қазір осы не қиын мәселені жеткізіп жатқан жоқ.
Ол бәрі жақсы, осы істеватырмыз, бұл істеватырмыз деп, әдемілеп жеткізетті, оны президент ойлайды, бәрі жақсы емес. Жақсы емес, статистика тоже дұрыс емес. Бұл мемлекеттік орган, министерство, бір заказ берген, сол заказ шығар, наверное, осындай сараптама жүргізу деп. Сонда жазып қойыпты, мемлекеттік органды білетті, үкімет емес ұйымды білмейді деп. Мемлекеттік орган бұлар құрылғанына 1-2 жыл ғана болды, иә? Сауда министрі. Біз қоғамдық 30 жыл істеп келеміз. Сонда тұтынушы кімді білет, кімге келет? Бүгінгі күні біздің елімізде нақты тұтынушының құқығын қорға батқан үкімет емес ұйымдар ол бір. Екі, үкімет емес ұйымдарды бүгінгі күні плинтустан төмен қойды. Қай себептен? Әр нәрсе ол ақыл болу керек, қызмет төлену керек қойынды да. Бізде мысалы спонсорский бізге болмайды үкімет емес ұйымға, тұтынушылар құқығын қорғау үкімет емес ұйымына. Енді мемлекеттік орган біздерге ақша бөліп атқан жоқ, не әкімшілік бөліп атқан жоқ. Сондықтан бүгінгі күні осындай біз сияқты кішкене намысы бар жұмысты істелетін, вот мысалы Астананың өзінде неше бір 50 шақты бір үкімет емес ұйымдар бар, оның нақты жұмыс істеп атқаны ауыз толтырып, мен кеудем қаққан жоқпын, біздің қоғамдық қана. Өңгелері жай бар, андасаңда ақшаның есі шыққанда оянады, а былай жұмыс нақты істеп атқан жоқ. Шыңғыс мырза, солар сіздер бақылайсыздар ма? Расында Нұрсұлтан қаласында бар деп жатыр. Олар қаншалықты жұмыс істейді, назарларыңызды ұстайсыздар ма? Және сіздерге қаншалықты тұтынушылар хабарласып көмек сұрайды? Бізге астана бойынша осы 2-3 айда 900 адам хабарласты арыздармен. Бірақ Тұрсынбек кен айтқандай дұрыс, оларға көп нәрсе бірінші оларға барады адамдар. Не себепті ойлайсыз? Оларды көп біледі оларды. Сол үшін олар соларға барады, содан кейін уже бізге барады. Мен қосайын дегенім әріптесімнің айтқанына, енді біздің министерство жұмыс істемейтін келіспеймін, ол артық айтып жүрген болар, Тұрсынбекке эмоционалды. Бірақ та деген біздер енді мен басында айттым, кейбіреу енді кедергілер бар. Көбіреу заңда, бұлай жай жұмыста да. Сол мен 25 мыңнан астам арыз шағым түскеннен кейін, мен айтқым келеді, 90% да өндірілді деп айтуға болады олардың талаптары, тұтынушыларының. Соның ішінде 52% құқықтары қалпына келтірілді. 40%-дан астам түсіндіру жұмыстар жүргізілді. Қай жерге жүгіну керек? Сотқа, немесе басқа мемлекет органдарға. И тек 4% адрес бойынша түскен жоқ. Себебі деген Тұрсынбаткен айтқандай, кәлдір тұтынушылар қорғауын кәлдір жалғыз біздің уәкілетті орган емес. Тағы да басқа мемлекет органдар айналыстады. Мысалы, туристік қызметтері бойынша туризм комитеті бар, байланыс қызметтері бойынша байланыс комитеті бар, олар басқа министерстволардың ведомстволары. Соларға біздер арыздарды шешу жөнінде тиісті нелерді жібердік. Жолдауларды. Сондықтан біздер енді жұмыс істемейміз деп айтуға болмайды. Әкімшілік тәжірибе тек ақ берілді. Әкімшілік құқық бұзушылық істер қарау үшін. Сонда біздер қазір айыппұлдар салып жатырмыз. Бұрын ондай болған жоқ. Мұна БКР жөнінде естіген боларсыз. БКР жөнінде біздер деген 6-7 топ, мұна біраз топтардың, тұтынушылардың топтарының құқықтары бұзылған жөнінде бізде талап арыздармен жүгіндік тиісті аудандық сотқа. Солардың деген талаптары қанағаттандырылды. Талаптарды тұтынушылар берген жоқ. Қоғамдық бөлімшелер берген жоқ. Біздер бердік оны мемлекеттік органның атынан. Себебі заңда 2 жыл бұрын сондай мүмкіндік біздер енгіздік құдіретімізге. Біздер кәл талап арыздарымыз жүгінеміз. Басқа да кәлдір мысалы естіген боларсыз, мына матрацтар жөнінде кәлдір көп жарнама жүрініп жатыр. Осындай кішкене алаяқтық деп айтуға болады. Кәсіпкерліктермен айналысатын тұлғалар, әсіресе үлкен кісілерді, жәбірленуші ретінде болып қалған солар үлкен кісілер, соларға сондай ұсынады, массажный керуеттерді. Солар жөнінде біздер қазір көп істерді нетіп жатырмыз, талқылап жатырмыз. Батыс Қазақстан облысында бар, басқа да облысында бар. Сонда құқықтар қалпына келіп жатыр. Мына Шыңғыс әріптесім айтып жатқандай, мен оларда тек
бір-екі үш адам штаттарында. Сондықтан деген мына штаттың азы, шене толық көлемінде құқтан қорғау әрине кедергі келтіратыр. Оған қарамастан бәрібір біздікілер жұмыс істеп атыр. Біздің әріптестеріміз. Осы орайда бір мәселені айта кетейінші. Мысалы, жеке басым мен тұтынушы ретінде қоғамдық ұйымдарда, мысалы, сауда үйлеріне кірген кезде, егер құқығыңыз тапталған болса, мына нөмірлерге байланысуыңызға болады деп жазылып тұрады. Мен әдейілеп хабарластым, телефонды ешкім көтермеді. Бірінші рет хабарластым, алмады. Сонда бұл сұрақты кімге жолдауға болады деген оймен мен тағы да номерлердің. Сол кезде маған қауымдастықтың номері шықты. Ол жерде Тұрсынбаткенің қызы сіз барсыз ба жоқ па білмеймін, бірақ басқа бір үкіметтік емес ұйым телефонды көтеріп, иә, сіз мәселеңізді қалдырыңыз, біз алдағы уақытта шешуге тырысамыз деді. Қарап тұрсақ, екі мысал. Мен өзім тексеру үшін әдейі хабарласып көрдім оны. Сонда бұл жерде расымен штаттың аздығы әсер ете ме, жоқ әлде немқұрайлық па? Сіз қалай ойлайсыз? Енді сіз қай нөмірге хабарласқаныңызды білмеймін, бірақ біз үш адам отырмыз, үшеумізде қолымыз кімнің қолы болса, телефонға жауап беруге тырысамыз. Бірақ міндетті түрде адам болса да, арыз жаз болса да, телефон шылдаса, біз телефонға жауап береміз. Мен қоспа кетейінші. Мен мысалы, мемлекеттік енді Астана бойынша ғой, біз енді тікелей жұмыс істейміз. Сіз Серік мырза, сіз дұрыс айтасыз, мен айтпаймын, мүлдем жұмыс істемейді деп. Мен айтам, сіздің қолдарыңыз байлаулы, ауыздарыңыз байлаулы, ештеме істей алмайсыз, бәрі заңға сүйенген. Заңға өзгерістер ену керек. Мемлекеттік органның аты мемлекеттік орган болу керек. А жаңағы департамент бойынша қараңыздан айтып отырмыз ғой, да? Мынандай ел ордасында екі ақ адам, көрдіңіз, екі ақ адам. Ең кемінде хотя бы бір бес адам болса қой. Соны айтып жатырмын, неге міндетті түрде осы тұтынушының құқығын қорғайтын мемлекеттік органды қысқартқан? Мен бұл кісілерге емес, мен жалпы заңға, жалпы отырған депутаттарға, жалпы отырған правительство, премьер-министрге мен бұл айтып жүргенім, осы құрылды мына осы мемлекеттік орган. Сол кезден айтып жүрмін, тұтынушыны қорғау үшін мемлекеттік орган, ол мемлекеттік орган болу керек. Оның мүмкіншілігі болу керек. Олар жауап беруге мүмкіншілік болу керек. Олар анау санасыз кәсіпкерді тәртіпке шақыру, айыппұл салу. Қараңызшы, біз елдің бәрі мысалы дамыған елге қарап, біз енді талпынамыз ғой. Сол дамыған елдерде олар не себептен дамыған, қалай дамыған? Олар да осындай сүрініп-сүрініп, бүгін күні қандай нәтиже? Европа елінде әр тұтынушының құқығы қорғалған, білесіздер ғой? Әрқайсыңыз барып жүрсіз. Не себептен? О жақтағы айыппұл дегенің миллиондап евро. Бір. Екінші, о жақта тұтынушының көкірегі ояу кішкентай балабақша кезінен. Біз соны айтып жүрміз. Бүгінгі күні осындай білім, осындай сағаты болсын, мейлің болсын, балабақшадан, мектептен болып, әр осындай нелерде қазір онлайн лекция жүргізіп, лекпе жүргізсек, ол көкірегі ояу, көзі ашық тұтынушы, ол мынау мемлекеттік тексерістен ол әлдеқалай жоғары. Неге десең, сіз білесіз өз құқыңызды, мен білемін, иә? Сол кезде жаңағы кәсіпкерлер кішкене жиналады. Бүгінгі күні тұтынушының көбі өкінішке орай Қазақстанда өз құқығын қорғау ретінде білмейді. Сол жақтан сауатсыз деп айтуға болады. Не себептен? Ол жағынан да мемлекеттік органдар жұмыс істеу керек. Мен айтам, мен дайымын күні-түні 24/7 отыруға, кеңес беріп отыруға, лекпе жасауға. Төлеңдерші кішкене болса деп. Не әкімшілік төлемейді, не мемлекеттік орган төлемейді. Көріп отырсыз ба? Сондықтан бүгінгі күні сөздің қысқасы, бәрі де жұмыс істегісі келеді. Мемлекеттік орган істегісі, біз істегіміз келік. Бірақ бәрі де осы жаңағы предпринимательский кодекс бар, атамекенің бар. Атамекен қисетсе бай балам салып бақырып, ой, бізге тиісіп жатыр, үйтіп жатыр деп. Бүгінгі күні кәсіпкерді, өзімнің менің статистикам бойынша, иә, 80% кәсіп баяғы 90 жылға қайтып келген. Ол қалай? Қайтсе де қалай болса да анау сапасыз затты сату. Мен ана күні Фейсбукта жарияладым пост, иә. Мен айттым, осы жағдайды өзгертпесе, өзгермесе, нақты бір істер болмаса, реформа бірден болмаса, бір 5-10 жылдан кейін елімізде бір де бір сау адам қалмайды. Неге десең, промышленный фальсификат деген біздің елімізге лег-лег келіп атыр. Сонда сіздің қазір айтып отырғаныңыз, бұл жерде тұтынушыдан көрі кәсіпкерлердің құқығы әлде қайда жоғары тұр. Жоғары тұр. Енді бұл мәселені қалай шешуге болады? Заңмен. Мораторий, нақты не істеуге болады? Бірінші мораторийді алып тастау керек. Мораторий дегенің дифференцированный болу керек. Мен сізге айтайын, дифференцированный дегенің анау мектептер бар ғой, мектептер, иә, оның асханалары.
Содан бастау керек. Бүгінгі күні балаларды немен оланып атқан бір құдайғана білет. Закрыт нет. Осындай стратегически бір мәселелер бар, мысалы, я сосын мен айтып атырмын. Мынау елімізге келіп атқан промышленный фальсификатты, оған салынатын айыппұл мүлде жоғары болу керек. Жайғана вывескасы дұрыс емес, ол тиын тебен бола берсін. Белің даже жай айтсын, ол істегі болмайды деп, я? А бірақ та елімізге анандай жаңағы контрафактный фальсифицированный тамақтарды әкеп сатып атқанда, оларға деген айыппұлды тура уголовный статья болу керек. Бұл деген дифференцированно. Көрдіңіз бе? Әтпесе, бәрінде бір неме қояды, сен анау дұрыс ана жаңағы ақпаратты қоймадың, сен мынау жаңағы фальсификациясын екеуінің айыппұлы бірдей, былай қарап отырсаң. Ал бұрынғы жүйеге қайтаруға қалай қарайсыздар? Ол мәселені шеше ме? Мен басында былай айттым ғой, байқаған боларсыз, мына кәсіпкерлік кодекс қабылдағаннан кейін кішкене мемлекет органдарының мүмкіндіктері азайды. Мемлекет. Себебі деген мына кәсіпкерлерге көп тиіспеу негізі бізде саясат болған. Да, вот, а кәсіпкерлер... Әлде мораторий жұмыс істейді? Да, мораторий ол өзілме. Мораторий деген ол уақытша шығарылатын нормативтік актілер. Бір-екі жыл, үш жыл. Мен жалпы заң бар. Заңның несі, мәртебесі кодекс. Жай заң емес, кодекс. Оның деген деңгейі жоғары. Сол заң бойынша әр мына кәсіпкерлер жөнінде енді тұтынушылардың, мен айтып отырмын, бір жерде көбейсе, бір жерде екінші жерде азаяды. Олардың құқықтары, мүмкіндіктері көбейеді кәсіпкерлердің. Мына олардың нелерін, тауарларын сатып алатын, қызметтерін пайдаланатын тұтынушылардың нелері, мүмкіндіктері, құқықтары азаяды. Дұрыс айтты, Тұрсын банкетін азаяды да. Сондықтан деген, бұлай мына заңдарда күшейту, тұтынушылардың құқықтарын күшейту мәселелерді көтеру үшін да кәсіпкерлік кедергі жасайды, себебі АРВ деген бір ұғым бар. Да, анализ регулятор воздействия дейді. Соны деген нету үшін сол заңдарды қабылдау, да, министрлік бұйрықтарды қабылдау, норматив құқықтық актілер ғой. Сол деген мына тиісті кәсіпкерлерді реттейтін мемлекет органдармен және мына атамекен палатасымен келісу керек. Да, олар келіспей атса, олар өтпейдіңіздер, иә, ұсынымдар енгіздік дедіңіздер. Соның ішінде осы проблемалар, осы мәселелер қарастырылған ба? Біздер деген қазір мына мен айтқым келет қоса да мына Тұрсын Бакен дұрыс айтады, бізде деген қазіргі таңдағы тұтынушы талапты емес, сауаттылығы да аз, талапты да емес, көбінде айқұрсын дейді. Айқұрсын дейтінде, мысалы, ол жаңағыдай, мысалы, мәселені шешкісі келіп, хабарласа телефон көтермейді бір номер. Екіншіге хабарласа телефон көтермейді. Дәл қазір, мысалы, номерді айтып, кіші біз хабарласа, көреміз, алар ма екен телефонды. Номер жатқа білетін шығарсыз. Мен жаңа интернеттен қарап... Сотовый телефонды ғана білемді, ол айыр режимде. Сотовый телефон 701, 123, 701, 123, 57. Ол менің номерім. А, ол сіздің жоқ. Маған қалалық номер тұтынушылар хабарласқанда біреу көтеріп жауап беретін нөмір керек. Мен бір жалғастырып жіберейін да, айтайын деген. Сіз сұрақ бердіңіз ғой, қандай. Біздер мына екінші қазір екінші пакет дейді ғой. Біздер биыл сол заңнамада үлкен өзгерістер енгізейік деп жатырмыз. Соның ішінде мына Тұрсын Баткен дұрыс айтады, біздер мына қоғамдық ұйымдар бар ғой, қазіргі мына тұтынушыларды қорғайтын. Олардың десетін, олардың күштері аз. Олар көп, бірақ олар нелер штаттарда аз, оларда мамандарда жоқ. Бәрібір деген жақсы қорғау үшін, тұтынушыны қорғау үшін жақсы заңгерлері керек. Да, оған не керек? Штамдық керек. Соттарда жүру керек, мемлекеттік органдарда жүру керек. Сосын мына этаптарды сақтау керек. Бірінші, кәсіпкерлермен дауласу керек. Шешіп көру керек. Талапты беріп, өзара қазір мына азаматтық іс жүргізу кодексінде сондай нелер бар. Мына соттар қарау үшін бірінші қанша пайыз жетіспейді сіздерге? Мамандар қанша пайыз маман жетіспейді? Ну, нақты мәселе шешу үшін. Енді бізде қазір мына орталық аппаратта штат бойынша 12 адам. Соның ішінде қазір тірілей 8 адам істеп тұр. Комитет. Көрдіңіз бе? Да, да, сол. Енді 17 аймақ, 17 аймақта мына Шыңғыс мырза айтты ғой, 3 адам ал астаналық. Алматыда үлкен аймақ 3 адам. А кішкентай облыстарда, мысалы, Батыс Қазақстан секілді, солтүстік Қазақстан секілді 2 адамнан
Екі қадамнан істеп атыр. Соның әрине олар деген, олар уақыттарда жоқ. Да, мына нелерді. Телефон алуға кеуруде үлгере алмай атыр. Біздің мына, бізде де бөлім бар, мына орталық аппаратта. Телефон жанып тұрады. Кабинетке кірсең, тек звондап атыр, жанып тұрады, шын айтсақ. Оны алатын адам жоқ дейсіз ғой. Ну, адам, кеуруде адам болмай қалады, дейе. Себебі, жалақылар енді тек жаңа көтеріп атыр ғой бізде. Мына орталық мемлекет органдарда, былтыр жергілікті атқарушылық органдарда көтерді шілдеден бастап, биыл мына қаңтардан бастап біздерге көтеріп атыр. Енді текучка болды, енді өтірік айтпаймын. Да, енді жалақы аз болғасын, кісілер деген көп бір орында отырмайды. Сосын енді мына президент айтқандай, олар ауыса бергесін институционалдық памятьті сақталмайды. Да, себебі деген үйрету керек қайтадан. Да, ол деген бір күнде үйрене алмайсың. Но бірақ мына күшейту жөнінде біздер қазір мына ұлттық кәсіпкерлік палатаға сәйкес, енді оларға қарсы емес, сәйкес партнер ретінде, серік ретінде, да, жұмыс серік ретінде біздер сондай палата құрғымыз келеді. Ұлттық тұтыншылар палатаны құрғымыз келеді. Со, мына орысша айтқанда өз-өзімен істеп атқандарын, да, мына Астана болсын, Қостанай болсын, Қарағанды болсын. Бұл комитеттен бөлек болады деп. Ол деген келешекте, қазір деген заңда сондай бір өзгерістер көзделіп отыр, стратегиялық партнер болады. Да, мысалы деген ұлттық экономикалық министрлігі бар ғой, кәсіпкерлік құқықтарын нететін, қорғайтын, да. Ол деген стратегиялық партнер ретінде мына атамекенмен істейді. Да, бір-біріне көмектеседі, да. Кеуруде күштері олардың біріккенде көп. Біздер сондай нені құрғымыз келеді. Сосын қазіргі таңда өзіңіз көріп отырсыз, омбудсмен деген ұғым бар. Иә. Әрлік жөрінде. Қазір мына адам құқықтары жөніндегі омбудсмен бар, иә. Бала құқықтары да, кәсіпкерлер құқықтары ондай. Сондай омбудсменді институт құрғымыз келеді бізде. Да, біз сол керек. Иә, жақсы ұсыныстар. Менің әріптестерім уақыт аяқталуға жақын деп жатыр. Сондықтан Тұрсын Баткенқызы, сіздің ойыңызша бұл өзгерістер енгізілсе, еліміздегі сол тұтынушыларға қатысты мәселелер шешіле ме? Жоқ, шешілмейді. Негізі бұл оған сүйеніп тұрған жоқ ол мәселелер. Бұл мәселе ең нақты екі үлкен мәселе. Ресей елінде неге потребнадзор бар, мемлекеттік орган? Потребнадзор дегенде кәсіпкерлер жорғалап жүреді. Біз айтамыз, болды ма, мейлің осы болсын осы комитет. Бұл комитетке мүмкіншілік бұның статусын көбейту керек, бұған штат керек, бұлардың жалақы көтеру керек. Мысалы, не болмаса осы бұсына базе қызы көтер. Не болмаса. Палата деген ол үкімет емес ұйым. Біздің басымызды бірге қос, біз қазір бөлік жүрміз шашылып. Бізді бірге қос. Финансирование болмаса, біз сол баяғы үкімет емес ұйым боламыз. Көрдіңіз бе? Заң, ең бірінші заңды өзгерту керек. Предпринимательский кодексті өзгерту керек. Заңды ең мен механизм болу керек. Механизм деген не? Осындай тұтынушының құқығы бұзылғанда, осындай айыппұл салынады, қазір келеді. Моментально. Олай емес. Сізден қорыққан сияқты ғой. Конечно, ол бүгінгі күні сондай. Негізі ол қазір разработка законопроекта, ол жақсы. Бірақ оның механизмі нақты қалай болады? Ол финансирование қалай болады? Қалай істейді? Әлі шешілген жоқ. Ол тек қана әдемі сөз. Омбудсмен деген әдемі звучит. Бізде елімізде бар омбудсмен по финансовым услугам. Ешқандай көмегін көріп жүрген жоқпын. Маған келеді, звондайды. Көмектесіңіз, осындай ломбард, осындай микрокредит организация, анау банк менің немді балғат, нет, жауып тұсады карточкам деп. Омбудсмен бар. Ол общественный омбудсмен дегенің, ол үкімет, ол ондай несімес, оның құзыры жоқ. Ол жай ғана проблеманы айтады, осы шешу керек дейді. Қоғамдық деңгейде көтеріп болды. Әрине, ол нақты президентке бағынатын. Мейлің омбудсмен болсын, мейлің мемлекеттік орган болсын. Енді демек, сіздің ойыңызша мәселені шешуші президентке бағынатын. Сондай мемлекеттік орган керек бізге, елімізге. Мен қосайын. Ол не агенттік болу керек, немесе? Бәрібір қалай атасын, мейлің мына комитет болсын президентке бағынатын. Бәрібір, оның механизм болу керек. Сауда министрлігінен бөлініп, бөлек агенттік болып президентке бағыну керек. Сауда министрлігінен бұлар бөлек кету керек. Неге? Неге десең, сауда не сауда дамытпайды, не тұтынушы қорғамайды. Бұл қалай онда екі орындықта отырғанда, не былайда, не былайда, не сауда былай дамып атқан жоқ, мен оны естіп атқан жоқпын. Не тұтынушының құқығы қорғалып атқан жоқ. Сондықтан бұлар бөліну керек.
Мына комитет, негізі бұның ішінде комитет тех регулирования, сосына анау Минздравта отырғандар бар, солардың бәрін басын қосып, бір мемлекеттік орган тек қана президентке бағынатын болу керек. Сол кезде ғана мәселені шешуге болады. Бүгінгіні бұл тек қана комитет деген бұлай атынан басқа ештеме жоқ. И кіна мына тұрған кісілерде емес, мен тағы айтам. Бұл кісілерде ешқандай кіна жоқ. Егер құрылатын болса, сіздердің мәселелеріңіз шешілер ме, қалай ойлайсыз? Мүмкіншілік болса шешіледі. Қолымыз ұзаса, иә, міндетті де шешіледі. Конечно. Тұрсы, біз қазір тексеру кезінде біз айыппұл салмаймыз. Біз ескерту жасаймыз. Көрдіңіз бе? Ал ескерту әрине ешкімге әсер етпейді деген сөз. Серік мырза, түйіндейік, сіздің ойыңызша жаңа Тұрсын Бәткенқызы айтқан ұсыныстар расымен енгізіліп, президентке бағынышты бір ұйым құрылса, біздің еліміздегі тұтынушылардың мәселесі шешіле ме? Мен айтайын дегенім, енді білдіргенде нәлдейді, мемлекеттік органның бір вертикалі бар ғой. Ол мәселе біздің менің деңгейімде шешілмейді. Айта алмайды. Даже төрағаның деңгейінде шешілмейді. Да, ол деген шешет жоғарда. Президент әкімшілігі шешет, үкімет шешет. Но енді өзім маман ретінде айтайын деген, ол артық болмайды. Да, айтып отыр, ол артық болмайды. Әрине, күшіміз көбейеді. Солай болса. Енді мына Тұрсын Баткенге алдап келіспей, мына негізді мына ұлттық нелер, тұтынушылар палаты болса, олар деген қаржыландыру тікелей алу мүмкіндігі болады. Заң бойынша тікелей қаржыландыру көбейеді. Қазір олар қазір сайыстарға қатысады, мына жергілікті атқарушы органдар. Да, да. 1,5 миллион, 2 миллион үшін сол сайыстарға қатысып жүреді. Сіз өзіңіз енді естіп отырсыз, интернеттен қандай қаржыландыру кәсіпкерлер палатада болды. Қандай. Сондай деңгейге жақындатып, сондай бізде ойлар бар. Солай болды. Омбудсмен, жалғастырайын да, омбудсмен президент оны тағайындайды. Онда кәсіпкерлер жөнінде омбудсменді президент тағайындайды ғой жарлығымен. Бізде сондай нені келтіргіміз келеді. Сол президент тағайындаса, мына финансы омбудсмен кішкене алдап, негізі премьер кішкене бір мына жерге келмейді. Себебі деген ол тағайындайды өзінің басшысы. Мемлекеттік органның басшысы, Нацбанк па, или финансылық реттеуші орган, солар тағайындайды. А біздер президент тағайындаған сондай көздеп атырық. Да, ол деген оның, ол президентке жыл сайын есеп беріп тұрады. Да, сондай мүмкіндік нетіп атырық. Да, ол деген тәуелсіз болады, ешкімге бағынбайды. Мемлекеттік органдарға бағынбайды, кәсіпкерлік қауымдастыққа да бағынбайды. Да, тек тұтынушылардың нелерін, проблемаларын талдап, да, зерделеп, мониторить етіп, сол тиісті жұмысын атқарады. Да, да. Сондықтан қаржыландыру, дұрыс айтады, қаржыландыру ол негізі маңызды нәрсе. Себебі олар деген қазір 60-тан астам осындай қоғамдық ұйымдар бар. Общественное объединение. Оның жарты жұмыс істемейді. Оларға деген біздер бәрі мүмкіндігіміз жоқ. Қаржыландыруға. Да, мына тиісті заңда, мына жергілікті атқарушы органдардың тоже оларда құзыреттерінде жоқ тікелей қаржыландыру. Жергілікті басқару жөнінде бір заң бар, сонда ондай тоже құзырет жоқ оларда. Мына гранттар береді, 1,5 миллион, 2 миллион сонда мына мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс жөнінде заң бар. Сонда гранттар беру көзделген, олар бере алады жергілікті атқарушы орган. Но көп емес сомалар. Қараңызшы, көшеде қаңғырып жүрген ит күшік бар ғой, соларға грант неше түрлі ақша бөлінеді көшедегі. А тұтынушыға деген үкімет емес ұйым, именно тұтынушыны қорғау үкімет емес ұйымға қаржыландыру деген жоқ. Көрдіңіз бе? Сонда қалай бұл қайдағы әділдік, иә? Сонда мысық пен иттен де дәрежесі төмен болғаны ғой. Көрдің бі саясат қандай? Саясатты өзгерту керек. Тұтынушының бүгін қорғайтын қоғамдық ұйымдардың именно олардың мынау несіне, нәтижесіне қарап, мынау жинаған тәжірибесіне қарап, біліміне қарап, соған қарап, соларға бір жыл емес, 2-3 жыл беретінде тура вот менің қалай болсын, национальный палата болсын, менің қазір бөлек болады, иә? Зерттеп, менің социальный опрос жүргізсін, кімге сенеді екен тұтынушылар, иә? Соларға 3 жылға ақша бөліну керек. 3 жылға, зато онда 3 жыл бойы центр ашады, мысалы орталық ашады. Қандай нәтиже, сол кездегі нәтиже болады. Әйтпесе не деген мынау, миллион халыққа мысалы, 1,250,000 ғана ақша береді, оны немен жеткізесің? Мына ұлттық тұтынушылар палаты құрылса, мысалы, олар деген мүмкіндіктері болады.
сауаттандыру жұмысын жүргізу үшін. Олар нелерді мына сабақтар береді, лекциялар оқиды, оларды бәрін ұштау керек, оларға жалақы төлеу керек. Ол деген мына қазір қоғамдық ұйымдар, олар сонда шағын өте. Оларда ондай мүмкіндіктері жоқ. Иә, біз проблеманың барлығын айтып өттік. Негізінен мұның барлығы сіздің тікелей қаржыландыру болады. Сондай мүмкіндіктер болады. Президентке бағынышты қандай да бір палата, енді сіз айтып жатқандай, егер ашылатын болса, бұл мәселелердің барлығы ішіне енгізіледі және проблемалар алдағы уақытта шешіледі. Бюджеттік кодексте өзгерістер енгіземіз. Да, алла қоса. Бюджеттік кодекске сонда қаржыландыру көрсетеді. Оларды сол тізімге қосуға болады. Қазір мысалы ұлттық кәсіпкер палат тізімде бар, ерекше тізімде. Түсінікті. Да. Бастысы жұмыстар атқарылып жатыр екен. Қалай болғанда да біз оны алдағы уақытта нәтижесі бола ма жоқ па көреміз. Және өздеріңізді тағы да осы жерге студияға шақырамыз. Сол заң жобасы немесе қандай да бір кодекске өзгерістер енгізілетін кезде міндетті түрде осы жерде сараптап, саралап, оның плюс-минустарын айтып, өз бір үлесімізді қосуға мүмкіндігіміз болады деген ойдамыз. Сіздерге көп-көп рахмет, бізге берген уақыт аяқталды, сондықтан қоштасуға тура кеттір. Ең бастысы, сіздер қазіргі кезде біздің қоғам үшін, оның ішінде тұтынушылардың құқығын қорғау үшін бір терінің пұшпағын илеп жүрген адамсыздар. Сол бағытта жұмыстарыңыз жандана берсін. Құрметті көрермендер, бізге берген уақыт аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.